Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге мен, Ерасыл. Бүгінгі видеода біз Майнкрафт 1.20 новый версияны ойнайтын боламыз. Ал біз видеоға кеттік. Бізде, қараңыздар, қалай өзгергенін, осындағы өзгерген. Ал біз енді новый мир ашамыз. Мынандай қылып өзгерген. Ё-моё! Давай творческий режим. Название новый версия. Новый верный деп қоя салайық. Өзі шығып тұр екен, новый верный деп. Ұйқаспайтынын білем. Мирный қыла салайық. Одан кейін, ну, болған сияқты. Создать. Мынандай үш не бар, короче. Мынандай қылуға болады. Мынандай өзіміздікі и мынандай бар. Менің ойымша, өзіміздікі әдемі сияқты. Не дегенмен өзіміздікіне ештеңе жетпейді ғой. Так. Ойбай, бісміллә. Өзіміздікіне ештеңе жетпейді бәрібір де. Мен қазір мен настройкасын түзей салайын, достар, күтіңіздер. Достар, мен болдым, бірақ Сани деген ат өзгермейді екен. Шу бұл жақта өзі скин береді. Мына кейбір жағы жаман екен да. Әрине, бірінші келгенде іске қастырылмайды, яғни қаспайды. Әлге. Просто. Болды. Так, бізде не қосылды? Мынандай. Және де бізде мынандай блоктар қосылды де. Ме, қараңыздар. Мынандай, мынандай, мынандай. Мынау пальма, екеуі пальма, білем. Мынандай блок қосылыпты. Розовый, ой, розовый деп күлгін түсті. Кішкене творческийларға да сындыру оңай, қиын болады екен. Және бізге мынандай, мынау, анау, ана тек мына нәрселерді білеміз, бірақ түрлері өзгеріпті. Міне. Осындай. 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 Осындай гүлдер. Сіздерге қазір новый гүлдерді көрсетемін. Песок жителдері мыналар. Мына қараңыздар, міне. Және мынандай келген. Мынандай гүл, мынандай гүл, мынандай гүл. Төрт гүл кетті, тағы мынандай кетті. Мыналар бұрыннан бар, мынандай мобтар қосылыпты. Мен жоқ мобтарды білемін. Ана қалада бұрыннан бар. А, достар, бізде големнің бұрын осындай големнің жұмыртқасы жоқ еді ғой, големдікін қосыпты, еще мынандай адамдікін қосыпты. Мынандай не қосыпты еще, бұрыннан бар. Новый версияда ойнамағанмын көп. Мен тек қана бір бес ойнағанмын. Осындай железный түрі болған. Әрине, мынандай, мынандай гүл, мынандай розовый екен ғой бағанағы. Қойылмайды бұлар, өйткені бұлар персонажда қойылмайды. Яғни құмар алынды. О! Бізде енді бар ма еді? Бізде мынау О, мынандай компас кетті новыйдан. Так, тағы мынандай кетті. Кист. Мынандай кетті фрагмент диска. Новый фрагмент шықты. Және де мынандай табличкалар шықты новыйдан. Қараңыздар. Сізде сындырып жүрмей, басасыңыздар шығады екен. Және бұның розовый түрі де бар екен. Және стычка. Бетке жағатын новый компас. Және кереметтей компас шықты. Ал бізге оның мынандай неше түрлері шығыпты. О, новыйдан қайықтар қосылыпты еще. Мынандай қайықтар. Мынандай қосылыпты. Сундукқа бір нәрсе қойып жүрдім. Бұларды тексеріп көрейік. Қасымызда дәл су болған қандай жақсы болды. Міне мынандай әдемі су. Мындай не? Мындай Так, міне, достар, бағанағы заттар үшін кешірім сұраймын. Маған негізі мен бұны түсіріп тастайтын уақыт емес. Негізі мен по идее көрсеттім, өзімнің білетін нәрселерімнің бәрін көрсеттім. Дегендей енді көрсете алған нәрсеме шейін көрсеттім. Және бізде мынандай нәрселер шықты, козерог деген. Мынандай осы горшок, ой. Горшоктардың неше түрлі шыққан, бізде біреу ақ еді. И және де не шыққан? Кемелер шығып қойды, білеміз оны. Так, басқа ештеңе қалмаған сияқты. Ал достар, осымен біздің видеомыз аяқталды. Сау болыңыздар.